Сестра мен Меру күшті, күшті, саған жарасып тұр деп осыны алдырды. Әдемі болып тұр ғой. И қазір мен көңіліме жақпай тұр. Сіздер күшті деп айтпасаңыздар, мен басқасын алғым келіп жатыр. Айтыңыздар енді, шындығын айтыңыздар, бірақ өтірік күшті, күшті демей. Планшетімді сіздерге распаковка жасап көрсеткім келіп тұр. Бес түстен тұратын Tab S25 Ultra Pro планшеті 5G ұстайды. Ішіне WhatsApp, TikTok, Facebook, Instagram барлығын жүктей аласыздар. Комплектте осындай клавиші және де мышкасы, ручкасы и өзінің зарядкалары жүретін болады. Және де өзінің родной осындай чехолы бар. Телефондарыңызды әдемі қылып сақтайды. Ішінде көптеген ойындар бар және ең күштісі, сим карта түседі. Өзіме алған планшетім өте қатты ұнады. Қараңыздар, сіздерге планшетті көрсетейін. Міне, TikTok, WhatsApp барлығы тартылады. И балаларыңызға, қараңыздар, осындай сурет салса болады. И мынаны қараңыздар, осындай ручкасымен жаза береді. И балаларыңыздың көздерін құртпас үшін осындай үлкен планшеттер, телефондар алып беру керек. Телефон кішкентай болған сайын балаларыңыздың көзі негізі құртылады. Осылай сурет салып жасай берсе болады. Планшет жайлы сұрап жатқан жандар, осы жерде тыңдап алсаңыздар, директке сұрақ қоймасаңыздар. Мен өткен директ оқымаймын, и сіздердің сұрақтарыңыз жауапсыз қалып кетеді. WhatsApp номер не үшін қойылды? Сол жерге барлығын сұраңыздар, сол жаққа жазсаңыздар, сіздерге жауап беретін болады. Және де екінші сұрақ: Каспи Ред бар ма деп сұрап жатқан жандар, Каспи Ред бар, бірақ 12 ай деген сияқты Каспи рассрочкалер жоқ. Қазақстанға дейін доставканы мен өзім төлеп жіберемін. Сол үшін алғашқы 50 адамға ғана, ол үлгеріп қалыңыздар. И Қырғызстанға доставка бар ма деп сұрап жатқан жандар, Қырғызстанға доставка бар, заказ берсеңіздер болады, бір штуктан заказ берсеңіздер болады.